Қақыған қыстың дауыл алыс емес. Қауырт маусымда бір сыпыра бес көлдіктің үйі мен әлеуметтік маңызды нысан мына қазандық арқылы жылытылады. Ол солтүстіктің сақылдаған суығына, ақтүтек боранына шыдас беруі тиіс. Сондықтан мұнда күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Қазандықта мұндай күрделі жөндеу жұмысының жүргізілмегеніне 10 жылдан аса уақыт болған. Жоғары температура мен қысымға темірдің өзі шыдамайды, сынат, жарылат немесе шірейт. Оқыс оқиғаға қыстың ортасында жол бермеу үшін негізгі жабдықтар жаңасына ауыстырылып жатыр. Отработали, не отработали, даже не могу сказать. Щелочное разрушение. Щелочное разрушение, трубки раздела, точка росы, вот эта сырость, сама атмосфера сырая. Маңызды іспен Қызылжар ауданының әкімі Сақтыған Сәдуақасов арнайы танысты. Атқамінер қазандықтардың барлығын бағалап шықты. Қыркүйектің 20-шы жұлдызына дейін күрделі жөндеу жұмыстарын аяқтауды да тапсырды. 1200 абонентіміз бар. Соның ішінде 82 көпқабат үйлеріміз бар. 2 этажды. Содан кейін 23 әлеуметтік нысандар бар. Барлығын енді қазіргі таңда барлығын тексеріп, опрессовкасын жасап, комиссиядан өткізіп, жылту мынау маусымға дайындық паспортын бәлігін әзірлеуге кірісіп кеттік. Осы бағытта жұмыстар жүргізілуде. Күн тәртібінде көмірге қатысты мәселе жоқ. Қара отыны жоспарға сай жеткізілген. Алдағы уақытта кезекті легі қабылданбақ. Көміріміз толыққанды сатып алудамыз. Қазіргі таңда осы нысанда содан кейін қосымша бір қоймамызда 600-дей тоннамыз бар. Әрі қарай керек объемдарды көмірді бәлігін алып келуге тырысамыз. Соны жұмыстарды бәлігін өткіземіз. Жалпы осы қысқы жылту маусыма 10 мың тоннадай көмір кетеді. Айта кетейік, Петерфильд ауылында да орталық қазандық бар. Оған қосылған нысан саны бескөлдегіден айтарлықтай аз. Бірақ жергілікті билік ол жақтағы жұмысты да бір жақты еткен. Оны толыққанды жөндеуден өткіздік. Екі қазандығы бар. Толыққанды капитальный дейміз ғой. Оны жөндеп, сырлап, сваркілеп, тесіктерін айырбастап, бәлігін. Сол ауылда тек қана 7 көп қабатты, 2 қабатты үйлеріміз бар. Содан кейін мынау желісін қосымша тағына тексеріп, қазіргі таңда үйлерді аралап, сол тексеру жұмыстарын жүргізудеміз. Қызылжар ауданында жылыту маусымының қашан басталатыны белгісіз. Шешім ауа райына байланысты қабылданатын болады. Байболат Бектемірұлы, Александр Янсын, МДРК.